Бәйдібек ауданында кезінде төскөйінен төрт түлікті түгел өткізген. Ақбастау ауылының жұрты қорасындағы малынан құтыла алмай отыр. Өйткені төңіректегі жердің көбін өзгелер емденіп, елдің жайылымы тарылып кеткен. Ал отбасының несібесі болған азынаулақ малды қорадан шығармай бағып отырайын десе, жем шөп қымбат. Қазір ауылдағы мал амалсыз тек көшені ғана төңіректеп жүр. Қорасы малға толы болған Қаныбектің қолында қазір бар болған ошақты қой мен сауынды сиыр ғана шетінен сатып азайтып келеді. Өйткені жем шөп тауып беру қиын. Бес ақымен аударып жатырмын, ол шөпті апарып сиырға саламын. Сиырдан қалса тағы қайтып әкеп өзіне саламын. Жайылым болмағасын мал өрістен келеді де тұрады үйді, аш тұрады. Оны асырағың да келмейді, ана байғұс қарап тұрады бізге. Екі көз жәутеңдеп тұрғаннан кейін қалай шөп салмайсың оған? Мал өсіру ежелден негізгі кәсібі мен нәсібі болған Ақбастау ауылында 800-ден астам үй бар. 18 мың гектардай жайылымы бар тұғын. Қазір содан қалғаны небәрі 300 гектар. Алақандай жерден күніне 50 мыңдай уақ мал мен 5 мың ірі қара өрісіз дейді. Малды соңынан жүру керек. Күзге қарай малымыз көтерім болып келеді, жерін шаң шығып кетеді. Соның кейін азат, тозат, соңда әлі жоқтан асырап асыр қой малды. Үйден қарғадым аттап бассаң жекенің меншігіндегі егістікке тұмсық тіреледі. Бәрінің қарауылдаған күзеті бар. Қия басқан малды апарып қамап тастайды, шығарып алу 2000 теңге. Онсыз да малға азық тауып бере алмай отырған жұрт мұндайда сандалып, сансырап кетеді. Осы өңірдің бәрі жайылым еді, қазір бәрі егістік болып кетті ғой. Байбатшалар алып жатыр, оған қарсылығымыз да шығамайсың осы күнге еш нәрсе деп. Оны не деп айтасың? Алып жатқан ойбай тендерден ұттық дейді. Тендер деген басымызға бір бәле болды ол. Елдің айтқаны рас, ауылдың табіргесіндегі жерлердің 350 гектарын Молочный рай деген серіктестік, 100 гектарын отырар өнімдері компаниясы иемденіп алған. Әкімдікпен арадағы келісімшарт уақыты қаңтар айында біткенімен жер халықтың игілігіне өтпей тұр. Уақ малға 2 гектардан, ірі қара малдарға жылқымен қосып жаңағы 9 гектардан есептеп қазір ұсыныс жасадық ауданға. Жақын-жақын деген жерлерде жаңағы егістік жерлерден қайтару жөнінде жұмыстар жасап жатырмыз. Бұны енді қазір кадастрмен жаңағы жер комитеті есептеп шығады, оның бәрін көреді. Өзінің картасынан қаншалықты жерді қайтаруға мүмкіндігі бар екенін. Сол бойынша қайтарылады. Бұл мәселе аудан мәслихатының кезекті сессиясында шешілмек. Жергілікті билік суармалы жердің санатын ортақ жайылымға өзгертуді көздеп отыр. Жалпы Бәйдібек ауданы бойынша Ақбастау ауылы секілді Бестоған елді мекенінің жұртшылығы да депутаттар бұл мәселеде оңды шешім қабылдайды деген үмітте.